армысыздар, эфирде бірінші Қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Алмас Мұсабеков. Қарағанды мемлекеттік медицина университетінің ректоры жоғарғы оқу орнын жұмысы, алдағы жоспары, мүмкіндіктері мен жетістіктері жайында баяндап берді. Білім ордасының басшысы аймақ тұрғындарына есеп беру кездесуін өткізді. Аталмыш шара университет тарихында екінші мәрте өткізіліп отырғандығын айта кеткен жөн. Медициналық қызметтің сапасы сала мамандарының біліктілігіне тікелей байланысты. Бұл жалпыға белгілі факт болғандықтан, болашақ дәрігерлерді даярлайтын білім ордасының қызметіне деген көпшіліктің қызығушылығы жоғары, назары үлкен. Сол себепті Денсаулық сақтау министрлігінің ұсынысы бойынша Қарағанды мемлекеттік медицина университеті тұрғындармен есеп беру кездесуін ұйымдастыруды қолға алған. Өз сөзінде ректор Раушан Досмағанбетова университеттің негізгі стратегиялық бағыттарына тоқталды. Олар зерттеу саласындағы көшбасшылық, студенттік өмір мен білім беруді жетілдіру, кадрлық мүмкіндіктерді арттыру, шетелдермен әріптестікті нығайту, қаржы бағытындағы менеджмент. Осылайша 2018 жылы біздің басты жетістіктеріміз ол QS-Stars рейтингісінде 3 жұлдызға ие болу, жоғарғы оқу орындарының бөлімдерін оңтайландыру, топ-менеджерлік орындарға шетелдік сарапшыларды тарту, студенттерге қызмет көрсету орталығын ашу шынайылық алаңы. Біздің практикалық қабілеттер орталығымыз халықаралық мекемелермен мойындалған Европаның үздік орталықтардың тізіміне енді. Біздің профессорымыз республикалық конкурстың қорытындысы бойынша үздік ғалым номинациясының жеңімпазы атанды. Біз өз клиникамызды ашып, коммерциялық емес акционерлік қоғамға өттік. Және ең бастысы, біз зерттеу жұмыстарын жүргізетін университетке айналып отырмыз. Қарағанды мемлекеттік медицина университетінде алғашқы есеп беру жиыны өткен жылы өткізілген еді. Былтыр көтерілген мәселелер бойынша атқарылған жұмыстардың нәтижесіне биыл баға беруге болады. Университет жанынан ашылған жеке клиника студенттерге медициналық көмек көрсетумен қатар, оларға тәжірибе жинақтауға да зор мүмкіндік сыйлап отыр. Бүгінгі алқалы жиында талқыланған көп мәселелер біздің университетіміздің республикалық аренадағы деңгейін көтеруге бағытталған. Соның ішінде атап өтетіні, біздің университетіміздің жеке клиникасы ашылды. Бізге студенттерге медициналық білім беру саласында өзіміздің практикалық дағдыларымызды жетілдіруге аса зор мүмкіндік туып отыр. Университет басшылығы аталмыш кездесулер тұрғындармен байланыс орнатудың таптырмас мүмкіндігі екендігін алға тартады. Бұл бір жағынан білім беру мекемесі жұмысының ашықтығында айқын көрсетпек. Жиынға қатысқан студенттер мен қоғам өкілдері тұрғындардан түскен барлық сұрақтар мен өтініш-тілектер алдағы уақытта қарастырылатын болады. Аталмыш жұмыс медициналық білім беру қызметінің сапасын одан әрі дамытуға зор ықпалын тигізеді деп күтілуде. Алмас Мұсабеков, Жаслан Мақұлбеков, Андрей Тен, бірінші Қарағанды телеарнасы. ТВ КЗТ жауапкершілігі шектеулі серіктестігі салауатты өмір салтын қалыптастыру орталығында 2018 жылы атқарылған жұмыстардың қорытындысын жасады. Дегенмен есеп беру шарасы да әдеттегідей флешмоб биімен жалғасын тапты. Бұдан бөлек медициналық мекемелердің мамандары тұрғындарға тегін кеңес берді. Зиянды әдеттерден бас тарту, физикалық белсенділік пен дұрыс тамақтану, ұзақ өмір сүру үшін адам баласына қажетті нәрселер. ТВ КЗ4 жауапкершілік шектеулі серіктестігі салауатты өмір салтын қалыптастыру орталығы облыстық денсаулық сақтау басқармасымен бірлесіп өткізген кең көлемді акцияның басты тақырыбы осы. Қаламыздағы сауда орындарының бірінде нөмірі бірінші емхананың мамандары тұрғындарға тегін қызмет көрсетіп кеңес берді. Қарағандылықтар қан қысымдарын өлшетіп, қандағы қант құрамын анықтай алды. Біз осындай шаралар арқылы тұрғындар арасында салауатты өмір қағидаттарын ұстануды насихаттағымыз келеді. Дене шынықтыру, дұрыс тамақтану, мұның барлығы адам денсаулығының зор болуына ықпал етеді. Келесі жылды біз денсаулықты таңдаймыз ұранымен өткізуді жоспарлап отырмыз. Акцияның негізгі қатысушылары жастар болғандықтан оларға салауатты өмір салты қағидаттарын түсіндіру үшін ұйымдастырушылар би флешмобын дайындаған екен. Бұл үшіран маңызыл, яғни халық арасында өте сондай кен ауқымын тараған аруларды алдын алу болып келеді. Бүгінгі бізде осы іс-шарада жастар қанаты қатысуда, сосын біздің салауатты өмір салты қалыптасу орталығы қатысуда. Осының барлығын бізде осымен қатар Қарағанды қаласы ғана емес, сонымен қатар Пришастинскте, Балқаш қаласында, Теміртау, Майқұдықта бізде өте кен ауқымды осындай науқан өтіп жатыр.
Акцияға ағымдағы жыл бойы салауатты өмір салтын қалыптастыру бағытында түрлі шараларды ұйымдастыруға атсалысқан барлық қоғамдық және мемлекеттік ұйымдар қатысты. Олардың қатарында Жас Отан жастар қанаты, Қарағанды облысының жастар мен жасөспірімдер ұйымдары және басқа да бірлестіктер бар. Айта кету керек, дәл осындай акциялық шаралар бұл күні бір мезетте орталық Қазақстанның барлық қалаларында өтті. Алмас Мұсабеков, Аман Қожанов, Андрей Тен, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ардақтығын бүгінгі арнамыз келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егерде бір қызықты жаңалықтарыңызмен бөлісікіңіз келсе, редакциямыздың 42-56-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.